Қазақ хандары топтамасы. Қайып хан. Есім ханның ұрпағы. 1715-1718 жылдары билік құрған. Қайып хан тұсындағы Қазақ хандығының сыртқы саяси жағдайы өте шиеленісті болды. Оған шығыстан жоңғарлар, батыстан қалмақ билеушілері қауіп төндіріп отырды. Осы жағдайға байланысты өзіне одақтас іздеген Қайып хан 1716 жылы Ресейге тығыз қарым-қатынас жасау және Жоңғар хандығымен күресте қазақ-орыс әскери одағын құру үшін елші жіберіп, Сібір өлкесінде қазақтар үшін еркін сауда жасауға рұқсат сұрады. Жоңғар хандығынан төнген қауіп Қайып ханды осы қадамға баруға мәжбүр етті.